елдегі вакциналуға тиісті адамдардың 70% екпе салдырғанда маскасыз режимге көшуіміз мүмкін. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Яғни сол кезде ғана қоғамдық иммунитет қалыптасады. Жалпы елімізде екпе алуы тиіс 10 миллион адам бар. Қазір олардың 46% вакцинаның бірінші дозасының 25% екінші дозасын салдырған. Министрліктің болжамынша 42-ке дейін елдің 70% екпе алуы тиіс. Ол үшін қорда вакцина жеткілікті. Қазір 4 түр бар. Шуырда ақшта жасалған Pfizer екпесін әкелу бойынша да келіссөздер жүріп жатыр. Көптеген мемлекеттерде вакцина жеткіліксіз, біздің Қазақстанда таңдау үлкен, бірақ соңғы уақытта бізде вакцинаға қарсы бір күштер бар. Халықты соған шақырып, фейк ақпараттар таратып, шындыққа сәйкес келмейтін мәліметтер таратып жүр. Ол мәліметтерді біз дәлелдеп, ол сәйкес келмейтіндігін дәлелдеп, ақпараттарды таратып күресіп жатыр.